Бүгін Нұр Отан партиясының праймеризінде дауыс беру басталды. Партия мүшелері түнгі 12-ден бастап өз үміткеріне қолдау көрсете бастады. Онлайн форматындағы дауыс беру праймериз.кз сайтында жүріп жатыр. Іріктеу қалай өтіп жатыр? Толығырақ әріптесім Дариға Тәшенованың бейнематериалында. Праймериз барысында дауыс беру онлайн және офлайн форматта өтеді. Нұр Отан партиясының мүшесі өзі таңдаған үміткерді қашықтан қолдау үшін праймериз.кз сайтына кіре алады, немесе арнайы мобильді қосымшаның мүмкіндігін пайдаланады. Ал интернеті жоқ елді мекендердің тұрғындары мен егде жастағы адамдар үшін сайлау учаскелері жасақталған. Мұнда жеке куәлікпен келіп сағат 14:00-ге дейін дауыс беруге болады. Хочу помочь в решении. Балалар дәрігері ретінде қиын жағдайдағы адамдарға көмек беріп, оңалту орталықтарында сапалы медициналық қызмет көрсету мәселесін қолға алуды көздеп отырмын. Сондай-ақ медициналық құрал-жабдықтарды жаңартуға атсалысқым келеді. Және де карантин режимінде халықты дәр-дәрмекпен қамтамасыз етуге барымды саламын. Менің жалпы сайлауда бағдарламаның ең бастылары ол жастарды қолдау мәселесі, яғни қазіргі таңда ол біздің жас отбасыларға қолдау, яғни IT коворкингтарын ашу, қазіргі таңда IT тез дамып жатыр. Осыған орай жастарды да осыған тарту керек, оларға үгіт-насихат жұмыстарын жүргізу керек, және де жаппай спортқа баулу керек. Елорда бойынша 300-ден астам үміткер тіркелді. Партияның 36 мың мүшесі оларға өз дауыстарын бере бастады. Дауыс беру онлайн форматта жүргізілуде. Бір IP адрестен тек бір рет қана дауыс беруге болады. Ал электронды форматтан бас тартқандар партияның өкілдігіне келе алады. Сайлау ұйымдастырушылардың айтуынша, бұл науқан ашық әрі әділ өтіп жатыр. Бізде мына учаскелер біз арнайы аштық, 39 учаскелік Нұр Отан қаласы бойынша. Бұл жерде біз бастауыш партия ұйымдарын бөлдік. 1200-ден 1500 адамға дейін бір учаскеге дауыс беруге 4 аудан бойынша біз ашылды. Бұл жерде учаскелердің жұмыс істеуі 3 күні басталады. Сенбі күні сағат таңғы 8-ден түскі 2-ге дейін. Әр партиялас бір рет қана бір аккаунттан дауыс береді. Бір рет дауыс бергеннен кейін екінші рет бұл жерге кіре алмайды ол кісі дауыс беруге. Қазір ең белсенді партия мүшелері Алматы облысына тиесілі екен. 4860 адам өз араларында партиядағы беделі жоғары үміткерлерді таңдады. Естеріңізге сала кетсек, ел бойынша барлығы 11 мың үміткер тіркелген. Дауыс беру қазанның 3 күні сағат 14:00-де аяқталады. Ереже бұзып, дауыс санын көбейтуге тырысқандардың дауыстары бірден жойылады. Дариға Ташенова, Самат Әубәкір, Хабар 24.